Жанашыр жүрек. Осындай атаумен қазанның 3-ші күні елімізде халықтық акция бастау алған болатын. Шара республика күніне арналған. Жобаның негізгі мақсаты мұқтаж жандарға өтеусіз көмек көрсету арқылы қоғам арасындағы қайырымдылық мәдениетті дамыту. Науқан аясында қазір түрлі игі бастамалар қолға алынуда. Мәселен, бүгін 25 қайырымды іс акциясы өтті. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада ұйымдастырылған жиынға облысымыздың күміс еріктілері мен жастар ресурстық орталығының мүшелері қатысып, алдағы мерекеге дейін өтетін шараларды талқылады. Это благотворительная акция забота. Жуырда жанашыр жүрек акциясы аясында жалғыз басты петропавлдық әйелге көмек көрсеттік. Үйдің маңайын тазалап, көмірін кіргізіп бердік. Ал кеше далада еңбек етіп жүрген жандарға ыстық шай үлестірдік. Бүгін 25 қайырымды іс шарасы бастау алып отыр. Жақын арада оқушылар сарайында концерт ұйымдастырамыз. Оған қоса жетім балаларға көмек көрсетеміз.